Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Графика C++ сабағымызды бастаймыз. Бұл сабақты өтуден мақсат 9 сыныпта Python'da жасалған нәрселерді C++'де жасауға болатынын көрсетемін. Яғни 4-90'da 9 сыныптың кітабында Python мен Pygame және де ойындар жасауды көрсеткен болатын. Сол нәрселерді C++-мен де жасауға болатын көрсетемін. Оның үшін біз Visual Studio-ны компьютерімізге қондырып алу керек болады. Дәл осы C++ Visual Studio-да ғана емес, Dev C++-де де бар. Код блоксты жасауға болады. Бірақ та Visual Studio оларға қарағанда мүмкіншіліктері көбірек. Сондықтан Visual Studio'da жасауды мақұл көрдім. Мына сілтеме арқылы интернеттен скачать етіп алуға болады Visual Studio'ны тегін. Былай көшіріп аламыз. Сөйтіп мына жерге қойсақ бізге тегін мына Visual Studio'ны қондырып алатын сайт ашылады. Осы жерден скачать етіп алу керек болады. Сосын скачать етіп оқасын установка жасау керек болады. Установка жасағасын мынандай Visual Studio ашылады сізде. Осы жерден C++ деген таңдау керек. Яғни создать проект C++ деп таңдау керек. Міне C++ пустой проект немесе консольный приложение екеуінің біреуі. Мен консольный таңдаған, C++ дәлін басу керек. Мынаны таңдап дәлін басу керек. Осылай есім береді проектке. Сөйтіп мынандай болып ашылады жаңа бет. Осыны қондырып алғаннан кейін бізге осыған керекті библиотекалар керек болады. Яғни графиканы мына ойындар жасау үшін мына SFML библиотекасы керек болады, кітапханасы. Оны мына төмендегі сілтеме арқылы скачать етіп аласыз оны да. Яғни көшіріп міне бізге Visual Studio керек. Мына жерде әртүрлі түрлері бар. Код блоксқа керегі бар, басқа түрлеріне керегі бар. Бізге Visual Studio, егер компьютеріңіз 32 болса, 32-ні не қыласыз? 60, менікі 64, сондықтан мен мынаны скачать етіп алдым. Енді скачать етіп алғаннан кейін оны настройкалау керек. Яғни Visual Studio'ға біріктіру керек. Visual Studio'ға SFML-ді біріктіру керек. Қалай істейміз? Оның үшін мына сілтемеге кіресіз. Мына жерде түсіндірілген инструкциясы бар, түсіндірілген. Осы сайтта түсіндіргендей қылып бәрін орнату керек. Настройкасына кіріп содан кейін осыны қойып болғаннан кейін мына программаны істетіп көресіз. Егер осы істесе мынандай нәтиже шықса, демек сіз дұрыс орнатқан боласыз. Қазір тексеріп көремін. Мынаны көшіріп жатқан себебі басқа жерлері менде дайын тұр. Міне мынау істесе қазір, демек менде дұрыс орнатылған болады. Мына жерде draw деген жерге, салу деген жерге мына shape-ті жазу керек, жазу керегін ұмытып кеткенмін. Сондықтан маған қате көрсетіп тұр. Shape деп жазамын. Сөйтіп
жүргүзөм программаны. Мен көрүп турганыңыздай, мына жерде шеңбер чыгып тур. Демек, дұрыс істеп тур. Осыны орнатып болғаннан кейін, кітаптарыңызда сіздерде 9 сынып кітаптарында шеңбер салуды көрсеткен болатын Python-мен біз соны C++-те жасап көреміз. Мына жерде қалай жасатынын көрсеткенмін. Бірінші библиотекасын шақырамыз. SFML деген бір кітапханасын жаңа орнатқан боламыз. Графикасымен біргелікте. Соны шақырамыз. Сосын C++-мен таныс болсаңыз, using namespace-мен басталады арқашан. Бізде C++-те STD болса, мына жерде SF болады. SFML-ге қатысты болғандықтан. Сосын терезе ашамыз. Терезенің өлшемін береміз. 200-ге 200. Өздеріңіз өзгертсеңіз де бола береді басқа. Үлкенірек қылатын болса, 800-ге 800 қылу болады. Яғни 200-ге 200 дегені X өсі 200, Y өсі 200 деген координаты. Мына жерден бастайды координатаның басы. Мына бұрыштан бастайды 0, 0 деген координаты жүр. Мына жаққа қарап X кетеді, өсі. Мына жаққа қарап Y өсі кетеді. 200-ге 200 деп ашамыз терезені. Сонда мындай терезе ашылады, кішкене терезе. Ол терезені қосқаннан кейін бізге шеңбер салу керек болады. Шеңбердің радиусын береміз. 100 деп берсек, сонда ортасына келіп түседі. 200-ге 200 болса, соның ортасы 100-100 диаметр, сонда 200 болады. Шеңбер саламыз. Сосын оны бояу керек ішін. Жасылменен бояйсақ, мысалы, осы функцияны қолдану керек болады. Бұл жерде кіріктірілген функциялар көп, дайын функциялар. Солардың кейбіреулерін білсек, барлығын білу қажет емес, кейбіреулерін білсек болды. Set fill color деген, ішін толтыр деген. Түсімен толтыр. Ішіне color green десем, көк жасыл түсімен толтырады. Шеңберді бояп шығады. Сосын мына бір нәрсе әрқашан тұрады, ол бұған тимейс, өзі дайын программада, сізде жаңа сайтта көрсеткен программада осы жері сол қалпында қалады. Бұның мағанасы мына экран істеп тұр ма, істеп тұрған ашық тұрған ба, соны тексереді. Істеп тұрса ғана шеңбер салады, істемей тұрған болса салмайды. Сосын жабылды ма, жапқан, яғни мышкамен біз тінтуірмен мына X-ті бастық ба, соны тексереді. Біз бассақ бұл қабылдайды біздің басқанымызды, сөйтіп экранды өшіріп тастайды ары қарата. Мынаны біз жазамыз window clear, яғни терезені тазалау. Тазалаған кезде біз ештеңе жазбасақ ішіне, онда ол қара түсімен бояп қояды. Міне артын тазалап қара түсімен бояп қойды артында, фонды қарасаңыздар. Одан кейін тазаланған экранға не салу керек? Window draw, жаңағы фигурамызды саламыз. Біз shape деп атын қойдық, есім бердік shape деп. Сондықтан сол shape-ті салып шығарамыз. Яғни shape-іміз бізде ол шеңбер болатын. Сол шеңберді экранға шығарады. Сосын display деген ол терезені ашу. Мына терезенің өзін ашады, іске қосады. Яғни іске қосу деп түсінсек те болады. Осы программаны жүргізіп көрдік. Міне. Мына жерде терезе ашып жатырмын. 320-ға 300 деген мысал. Немесе 200-ге де 200 десек болады. 200-ге 200. Сосын терезенің басына қандай жазу шықтыру керек? Титулкасына. Classwork деп қойса болады. Немесе басқа нәрсе десек те болады. Бұл жерде не деген? Бұл жерде circle деген. Міне circle. Шеңбер деген. Онда менде шеңбер деп жазсам болады. Титулкасы бұл. Ешқандай әсері жоқ мына фигураны. Тек қана жазу шықтырады жоғасында.
Яғни мынандай жазу шығып тұрды. Circle деген жоқ астында. Болмаса ол ешқандай чемберге қатысы жоқ нәрсе. Сосын фигура саламыз чемберді. Соның радиусы 100 дейміз. Чембердің радиусы 100. Сосын ол чембердің ішін түсімен бояймыз. Жасыл деп боядым. Одан соң мына жерде тиетініміз. Экранды өшірген кезде арты қарауып тұрсын ба? Ақ болсын ба? Өзің жазасыз, ақ болса қолмен жазасыз. Егер ештеңе жазбасаңыз, онда қарамен бояп қояды. Міне ештеңе. Ештеңе қалдырған жоқ, удалить тастадым. Яғни ол кезде ол автомат түрде қара түсімен бояп қояды. Яғни мына жердегідей. Мына жерде clear дегеніміз ішінде ештеңе берілмеген, сондықтан артында фон мынау қара болып тұр. Біз де дәл солай қыламыз, міне қара. Сосын draw shape, нені салу керек? Мына бір shape-імізді. Яғни мына бір шеңберімізді салу керек. Сосын display деген команда өзі тұрады. Да. Жүргізіп көреміз. Не, көріп тұрғаныңыздай экранда шықты. Мына титулкасын көрсеңіз, мына circle деп жазылып қойды. Мына жерде circle деп жаздық себебі. Басқа нәрсе жазсақ та болатын еді. 200-ге 200 міне. Координатасы 200-ге 200. Енімі ұзындығы, биіктігі 200-ге 200. Шембер, шембердің радиусы 100. Мына ортасынан бастап былай санағанда 100. Мына жағы да 100, сонда 200 болады. Диаметрі 200. Бояған және жасылмен бояп шықты ішін. Жасылмен боялып отыр. Осылай. X-ті басқан кезде мына жерде айтып қойыппыз. Егер X-ті close жабылса, онда экран жап дедік. Мен X-ті басып едім, экранда жабылып қалды. Осылай. Бұл кітабыңызда берілген Python-да бірақ жазылған сізде. Біз міне C++-ті жасап көрдік. Келесі кітабыңызда берілген онда тік төрт бұрышты салуды көрсеткен Python-мен. Енді біз осыны C++-те салып көрейік. Міне, шешімі осындай. Бұл жерде дәл бағанағы нәрсе, міне, терезе ашу керек біз. Терезе өлшемін береміз, терезе 200-200 сөйтіп, титулкасын өзіміз білеміз, не жазсақ, міне, rectangle деп жазғанбыз, 4 тік 4 бұрыш деген, міне жерден шығып тұрады титулкасы. Одан соң, фигура салу, rectangle фигура, яғни тік 4 бұрышты фигура салып жатырмыз, оған есім береміз, сол фигураға R деп берген, міне жерде. Сосын өлшемін беру керек. Яғни ұзындығы мен ені қанша болсын тік төрт бұрыштың. 100-ге 50 болсын деп берген. Яғни 100 мына жағы ұзындығы ені 50. Сосын оны түсімен бояймыз ішін. R set fill color. Set fill color деген жағын көрдік. Біз мен алдыңғысында да set fill color деген мына шеңберде де сол функция болатын. Кіріктірілген функция. Сол функцияны мына жерде де қолданып жатырмыз. Set fill color деп. Ішіне color біз қалаған таңдасақ болады, бірақ мына жерде green-ді таңдағанбыз, жасыл жасылмен бояп қояды. Сосын мына жерде ауыстыратын нәрсеміз тек қана мына draw деген ішіне бағана алдыңғысына shape тұрған болса, себебі мына жерде circle shape, shape деп ат бергенбіз. Мына фигураның атын shape деп бергенбіз. Сондықтан мына жерге shape деп жаздық. Егер де R деп жазған болсақ, онда мына жерге де R деп жазамыз. R деп жазғанбыз. Сосын мынандай нәрсе шығады. Тік төрт бұрыш шығады экранда. Осыны да істетіп көрейік. Мына жерін көшіріп аламын. Мынаның орнына мынаны қоямын. R деп қойғасын, мына жерде міне қызылмен көрсетіп тұр қате. Себебі мына шейп деген танымай жатырмын дейді. Неопределен деп мына жерде орысшалап айтып тұр. Идентификатор шейп неопределен дейді. Яғни танымай жатыр шейп деген. Себебі мына жерде жоқ қой шейп деген. Сондықтан мына жерде R деп жазғанбыз біз. Мына жерге де R деп жазамыз. R-ді экранға шығару керек. Міне қызыл жоғалды енді. Қате жоқ. Енді титулкасын не деп қою керек? Rectangle деп қояйық. Rectangle. Төрт бұрыш десек те болады. Бірақ латыншалап жазу керек болатын. Төрт бұрыш
Maspur yegendi. Ne körüp turganıңыздай 4 burçtu çıkardı. 4 burçtu 0-0'den bastadı. 0-0 koordinatası mına burç bulatın. Mına burçtu 0-0'den koordinatadan bastap mına jaqqa 100 sızdı. Mına 100 yeni x x oysu boyunca 100 sızıp berdi mına jerden. Y oysu boyunca 50 sızdı. Sonra 50. Sonun işin jasılmen toldurdu. Jasıl boyaumen toltırıp çıktı. Sonda 4 burç bolup tur. Eğer de biz mına orta raqqa koyu kerek bolsa mına jerge, onda tağı bir komandamız var. R точка set position деген бар. Позициясы қай жерде тұрсын? Ортарақта тұрсын дейік. Ортарақ дегенде қанша сонда? 50-ге 50 жарайды. 50-ге 50. Яғни X өсі бойынша 50 жылжытамыз, Y өсі бойынша да 50 жылжытамыз. Точка запятаймен аяқтаймыз. Точка запятаймен әрқашан аяқтап отыру керек. Командамызды. Енді қосып көрейік. Міне қарап тұрған болсаңыздар, ортарақка жылжытып берді. Мына x өсі бойы x өсі бойынша 50, мына жерде y өсі бойынша да 50. Мына бір бұрышын алды да, сөйт былай жылжытты сол. Сонда мына ортарақка келіп түсті. Жарайды. Жалғастырамыз. Мынандай шықты. Сіздің кітабыңыз, сіздердің оқулығыңызда да осы берілген. Бірақ питонда істетілген болатын. Сосын келесі нәрсе сіздің оқулығыңызда түзу салуды көрсеткен питонмен біз де оны салып көрейік. Яғни бұл жерде еш нәрсе ауыспады. Бағана алдыңғысындай мына жерде тік төрт бұрышты қалай салған болсақ, дәл сол нәрселер қалды мына күйінде де. Тек қана ауыстырған нәрсеміз line деп жазғанбыз мына жерге. Мына жерде титулкасы шығып тұру үшін. Титулкасын line деген жазу үшін оның қатысы жоқ, ешқандай түзуге негізсіздікті бола береді мына жерге. Мынаған ешқандай программаны өзгертіп жібермейді ол нәрсе. Сосын rectangle shape, яғни линияның дәл мына алдыңғы тапсырмада тік төрт бұрышта мына 150 деген болса, мына 50-ді тек қана мына 2-ге ауыстырдық. Мына 2-ге ауыстырдық, яғни енін тік төрт бұрыштың енін қысқарттық. Сонда ол линия сияқты болып қалады қысқарғасын. Қалған жағы бірдей қалды сол тұрсында. Жүргізіп көрейік осыны. Міне тік төрт бұрыштың мына енін қысқартамын, екі қыламын, сонда ол линия сияқты болып қалады қысқа. Міне көріп тұрғаныңыздай линия сияқты қысқа линия осылай жасалады. Демек, міне бүгін біз шеңбер салуды, кітабыңызда шеңбер салуды көрсеткен, соны салып көрдік, сипсіде одан кейін тік төрт бұрышты салып көрсеткен сіздерде кітабыңызда. Біз де осыны сипсіде салып көрдік. Одан соң кітабыңызда түзу салуды көрсеткен болатын. Оны сипсіде жасап көрдік міне. Содан кейін сіздердің оқулығыңызда осы тапсырма берілген сынып жұмысы ретінде осыны салу керек деген. Біз бұны сипсіде жасап көрейік. Дәл жаңағы білімдерімізді, жаңа көрген нәрселерімізді қолданамыз осы жерде. Біз терезе қосуды көрдік, жаңа үйрендік. Шеңбер салуды үйрендік. Одан кейін түс беруді үйрендік. Оған кейін позициясы, яғни қай жерде тұрсын, жылжытуды көрдік жаңа команданы. Одан кейін төрт бұрыш салуды көрдік. Беруді, одан кейін жылжытуды көрсеткенмен сіздерге. Яғни мына жерде жылжыту деген мынау сет позиция деген, мына 50-50 дедім, содан кейін сәл ортарақка келіп түскен. Соны айтып жатырмын. Сосын линияны мылай енін ғана қысып, немесе енін, немесе ұзындығын кішкентай қысқартсақ, ол линия сияқты болады. Яғни түзу сияқты болады. Болды, тек осыларды ғана не қылсақ осындай шығады нәтижесі. Міне көрсетіп қойдым, істетіп көрейік осыны.
Менде көп нәрсесі бар, тек мына бір жерін ғана алсам болды маған. Қалған жағы керегі жоқ. Көшіремін. Сөйтіп мына біреулердің орнына соны қоямын. Бұл жерде сіздер нені түсінбеу мүмкінсіз? Бұл жерде мына draw дегенде тек қана R-ді шығаруды көрсеткенбіз. Тек R-ді емес, бізге мынаның атын, шеңбердің атын circle деп қойғанбыз мына жерде. Төрт бұрыштың атын rect деп ат бергенбіз. Линияның атын line деп ат бергенбіз, есім бергенбіз. Дәл осыларды мына қалай ат берген болсақ, мына circle-ді шеңберді circle деп қойған болсақ, сосын төрт бұрышты rect деп қойған болсақ, түзуді line деп қойған, солардың бәрін мына draw-дың ішіне салу керекпіз. Яғни экранға шығару керек қой сіз сурет салып. Бірінші circle-ді шығарамын. Circle-ді шығарайық. Сосын мына көшіремін. Көшіремін да төменіне енді екіншісіне төрт бұрыш салу керекпіз. Рект. Рект шығарып экранға. Терезеге рект шығарып экран. Rectangle деген ғой. Төрт бұрыш деген. Одан соң линияны шығару керек. Line деймін мына жерге. Себебі line деп есім бергенмін мына жерде. Басқа есім бергенімде мына жерге де сол басқа есімімді жазуым керек болады. Мына жерге L деп қойсам, қысқа әріппен, онда мынаны танымай қалады line. Міне қызылмен көрсетіп тұр line деген не деп тұр. Себебі мына жерде L деп қойдық. Онда барлығын L деп шығу керек болады. Міне L деп беру керек. Мына жерде де міне қызыл line деген сөзді танымай жатыр. Сондықтан біз L деп бердік қой, сондықтан мына жерге L деп жазамын. Мына жерде circle-дың орнына S әріпін берсем де болатын еді. S деп берсем, онда мынаны танымай қалды circle-ды. Онда мына жерге де С деп беруім керек. Мына жерге де С деп беруім керек. Мына жерге де С деп беруім керек. Рект деген R десек болады мысалы. R әрібін десек болады. Онда мына жерде де R сұрайды. Рект танымай жатыр. Мына жерде міне рект танымай жатыр. Рект деген не деп. R деп беремін. Міне барлығы танылды. Қысқартамын десеңіздер, осылай қысқартсаңыз болады. Жүргізіп көрейік. Бұл жерде біз қате жасаған нәрсеміз терезені қысқартып тастадық 200-ге 200 қылып. Ол сыймай жатыр терезеге. Ал бізде мына жерде сіздердің оқулығыңызда да берген ол терезенің өлшемдері 320-ға 300 кітабыңызда бірақ 350 деп берген ба сәл көбірек мен сәл азырақ алдым 320-ға 300 деп берейік мына 200 емес 320-ға 300 десек сият одан соң сіздердің оқулығыңызда артында фоны қара емес ақ болып тұр мына жерде біздерде барлығында қара болды ғой себебі clear пустой қалдырдық бос қалдырсақ онда қара қойып қояды автомат түрде. Егер де ақ керек болса онда ақ деп айту керекпіз біз. Онда ақ деп айтайық онда. Қайтып не қыламыз? Бірінші color деген түс деп айтамын да. Қай түс екенін айту үшін төрт точканы қоямын да сөйтіп. Мына жерде түстердің түрлері тұрады. Тағы бір түстер әртүрлі міне ақ дегенімді таптым міне. White дегенді таңдаймын. Болды. Яғни экранды өзгертуді түсіндіңдер қазір мынандай қылып өзгертеміз экранның өлшемін терезенің өлшемін сосын есім беру керек жоғарысына есім беру керек титулканы үйрендіңдер қалай қою керек екен класс ворк деп қояйын сынып жұмысы деген жазу шығады да класс ворктың титулкасына сосын түс ауыстыруға болады білу тек жасыл емес басқа түстерді де қоюға болады red, green, white деп қоя алатын. Енді жүргізіп көрейік. Көріп тұрғаныңыздай, сіздердің кітабыңызда, оқулығыңызда
сұралған дейін, мұна оқылыңыздан қарқы бағамынан кесіп, дәл сондай болып, мен де шығып тұрым әне. Бірдей. Жарайт. Осылай C++-те де сол Python-да жазылған нәрсені істеуге болады. Жалпы көрсетейін дегенім сол еді. Енді үйге тапсырма берілген, сіздерде оқулығыңызда осы пойыздың вагонын салу керек. Яғни 4 бұрыш саласыз, одан кейін 4 шеңбер саласыз. Сосын шеңбердің қыры деген нәрсе бар, оны келесі сабақта көрсетемін. Жарайды, қазір көрсете салайын, сіздер үйде істеп көресіңдер. 4 бұрыш салып, 4 бұрыштың сыртқы мынандай сыртын мынандай қылып сызып көрсетуді, немесе шеңбер салып, шеңбердің сыртын сызып көрсетуді. Қалай істеуге болатынын көрсетейін. Мысалы, мынау шеңбер. Сол шеңбердің сыртына сызамыз. Set outer line. Так. Шеңбердің қалыңдығы сыртындағы линиясының сызығының қалыңдығы 5 дедім. Одан соң түс беремін. Set outer color сыртқы түсі. Сыртқы қалың сызығының түсі қандай болсын? Color деп жазамын оның үшін. Color 4 точка. Қара деп қою керек, ештеңе жазбасақ онда қара алады өзі. Автоматты түрде. Жоқ, ондай емес екен. Демек жазу керек. Color black. Қара дейміз. Дәл осылай барлығына қойып шығам. Барлығына дегенде линияға қоймаймын. Линияның өзі кішкентай ғой. Оның сыртына тағы қойсақ ол түсініксіз жағдайда оқылады. Мынаның да қалыңдығы осындай. Мына жерге C емес, R деп қою керек. Себебі мына жерде 4 бұрышқа R деп бергенбіз. Сондықтан мына жерге R деп қоямын. Мына жерге де R деп жазамын. R оның да сыртқы қалыңдығы түсі, қалыңдығы 5, түсі қара болады. Енді жүргізіп көрейік. Міне, қарап тұрған болсаңыздар, сыртына мынандай сызық пайда болды. Қара түсімен белгіленген мұны. Көріп тұрған болсаңыздар. Мына линияға да дәл солай беруге болады. Біртала линияға да бере жіберейік. Сонда толық түсінесіңдер. Деп ойлаймын. L. Себебі линияның атын L деп берген. Сондықтан мына жерде L. Мына жерде де L деп берген болайық. Линияның өзі 5 қалыңдығы, ал мынау менен тағы 5 болса, ол сыртына 5-5 дәу деп берді. Мынаны сәл кішірейтейік онда. 2 қылайық. Линияның өзі 5 жұп-жұқа болса, оның сыртына кішкентай жұқа тағы бір сызық пайда болады, қара сызық. Тексеріп көрейік енді. Міне, қарап тұрған болсаңыздар, линияның сыртында да кішкентай бір сызық пайда болды, қара сызық. Мыналардың сыртында да сондай сызық бар. Дәл осындай қылып, осыларды командаларды пайдаланып, яғни мына функцияларды кіріктірілген set outer, outline, thickness деген қалыңдығы деген ағылшынша set outline сыртқы color түсі, сыртқы түсі деп отыр. Барлығы негізінде ағылшынша тіліне жақын, ағылшынша тілін білсеңіздер, мына жерде қиналмайсыңдар. Яғни мынаны жасау үшін 4 бұрыш саласыз. 4 бұрыштың сыртқы линиясын қара қылу керек, ішін көк қылу керек. Кейін шеңбер, 4 шеңберді қойып, мынау координата бойынша дұрыс қою керек, мынаны өлшеп шығу керек. Міне, жасауға болады. Осымен сабағымызды, бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Бұдан кейінгі сабақтарда енді бұдан былай осы Visual Studio-ды жасап жалғастыра береміз. Қош, сау болыңыздар.